Семей тұрғыны өз ауласынан тарихи жәдігер тауып алды. Құдық қазып жатқан Бауыржан Базылбеков сырты өрнектелген көне тасқа тап болған. Алғашында бұған аса мән бермепті. Кейін бақшасынан табылған ескі пышақ есіне түсіп, дереу тарихшыларды шақырған. Жергілікті археологтар да таңданысын жасыра алмады. Бірақ олар да әзірге табылған дүниеге анықтама таппай отыр. Қанатын кеңге жайып жатқан дәл осы 16 соттықтан 3 жыл бұрын көне пышақта табылған екен. Оны тат басып кеткендіктен қожайын мән бермей лақтырып тастаған. Енді үлкен алып тас табылып отырғандықтан бұл жер тарих сырын қойнына бүгіп жатқанына кәміл сенімді. Тастың үлкендігі 1 метрден асып жығылады. Ортасы астау тәрізді қашалған, ал сырты түсініксіз ою өрнектермен безендіріліпті. Алғашында Бауыржан Базылбеков оны сындырып тастауға бекінген, артынша ондағы белгілерге көзі түскен көрінеді. Примерно 1000 жылдан кем емес шығар, жоқ деген 1000-2000 жылдар. Мында үлкен тастың өзі шіріп кеткен көріп тұрсыздар. Айналасын қазған уақытта дәл осында екінші тасты тауыпты. Алайда үгітіле бастағандықтан толық қопармаған. Қазір бұған жергілікті тарихшылар тарапынан зерттеуге қызығушылық білдіргендер көп. Себебі олар Семей өңірінен бұрын соңды мұндай көк тасты кезіктірмеген көрінеді. Сондықтан мамандардың өзі еш нәрсені дөп басып айта алмады. Тастан жасалған әуіт дейін десең, өз жерге жаңа көрнектің керегі не? Мынандай біздің өлкеде жоқ, Семейде жоқ тастар. Көк тас. Бұл қайдан әкелінген және оның адамның қолымен өңделген бедерлері бар. Археологтардың болжауынша бұның сақ патшаларымен қоса жерленген тас ыдыс болуы да ғажап емес. Олар осы құпияны ашуға ынтық болғанымен аула қожайыны рұқсат бермеген. Өйткені Астанадан білікті мамандар келіп толық зерттеу жұмыстары жүргізілсе дейді. Ұлан Нұрахмет, Андрей Шетинин, КТК, Семейден.